Ай, не болды деп бұртиып, тыныштық па? А? Ағаң отырған жерде бұртиып, сен отырсың, тыныштық па? Не болды, айтсайшы. Қойыңызшы, білмейтін адам құсамай. Кеше қандай күн болды ал? Кеше Аянаттың туған күні болды, тым жақсы тойладық. Бірдеңе деп қойдың ба? Жоқ, ештеңе деген жоқсыз. Мысалы, Аянаттың туған күні болмаса, қандай күн кеше? Жұма? Енді бір нәрсе жазып жібермейсіз ба, хотя бы жоқ дегенде бермесеңіз де жазып жібермейсіз. Жаздық қой, жұма мүбәрак болсын деп, енді не жазу керек енді? Ой, бүгін қандай күн? Қандай күн? Суббота? Жоқ, число қандай күн? 8-і. Кеше қандай күн болды? Болды, болды, болды. Есіме жақсы салдың бар ғой. Ертең 9-ы ғой. Ана соғысқа қатысқан ата-бабаларымызға Құран оқытуымыз керек бар. Молдан шақырып келші. Дұрыс есіме салдың бар ғой. Өмір сыйлық ала алмай өтетін шығармыз. Молданы шақырайын, хотя бы сол кісі алатын шығар, 7 май емес. Қамажайым ай, салған әні.